Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Қызыл Тоғай ауылы йұртымыздың ару ерлерінде орнасқан. Төсілерінде мал баққандай, қой қарағандай, елқы шаптырғандай ерлері бар. Ойында су ағады, емске толы ағашы ұзын бойына яйылған. Берекет Тоғай деп бұрынғылар бұл ярасықлы ерлеріне көздері қызып, қара туар, елқы, қой, януар қарамаға кең майданлар артығымын бар деп, ағашы толы киік айуанларға, құсларға, ақыр түрлі пайдалы өсімдіктерге деп мұнда көшіп келгендер. Ауыл әуелде сөйлеуге көре көн болған, адамдар да көлем болғандар дейділер ауылдасылар. Қайырбек, міне қади ярасықлы ерлерде тұрамыз, сенің туған ауылың Қызыл Тоғай, аты да ярасықлы, соның ауылың тарихы, өзің ауылың ақында, ауылдасылар ақында, ауыл қайда еді, зат ескінің бар, сол затларын ақтан айтсаң екен бүгінге. Ауыл түзілген 1926 жылында түзілген деп икондар айтадылар. Біреу 27-шінде түзілген дейді. Қағатпан 29-шында жазылып тұрады, по-моему. Алдыңыз атлардан көп зат айта алмаймын мен. Мен кішкей балаймын. Икон қарт адамдар не айтпа болады? Орда міне соңғы жылдарда көп есті адамдарды айтқанбыз. Маразван, қартлықпан қайдан зат айтпа болақпан. Ауылымыз ару ерде, көп адам келген адам бек яратады. Ашық ерде, таза ерде, төменге түссең ағашлық, жоғарда яйдақ болып, қайдан ат бақпаға, қай мал қарамаға, сауай затты ару ерде тұрады. Алдын ауылымыз икон еді. Икон адамлардан айтқанымен, ауыл бір 250 соғыдыр әйел бар еді деп білемін. Міне былайда біраз нетсеңіз шоқырақ бар. Со шоқыраққа ши адамдар үйлер бар еді. 1969 жылда қаты елескен еді. Қаты елескен заматында мына қасымыздағы неді айдалған заматында егін егейік болып, со ел ердің топырағын салай ауылға кірсіткен еді. Үйлерді басынашы япқан еді. Сон, ян ерден қайым трактористер нәр келіп жиыстырғандар, неткендер. Со елден сон көвадем қорқып кеткендер. Мұна сөйлегі бондыр салай Тоғай дейділер. Сөйле аз бір 50 әйел қаған Тоғайымызда. Татым тұрамыз ару. Сомна көп адам серіні артқа қайтқысы келмейді. Бары үскендер мұнан тартадылар. Кеселер сұқланып қарайдылар. Серіні үскендеріне кегісі келеді. Көп адам кеселер қайым елі сөйліп, мұнда отырсаларды зауқланып отырадылар. Естеріне түсіреді серіні үскендерлерін. Уже анақта үскен балалар нәр уже тартылмайдылар ор. Едесің мұнда туға оқылар. Ауылда школымыз кішкей. Басқа икон школ салынса, бар адамдар кегілер келеділер. Неге? Міне, сөйе подпис жиямыз. Главаға барақ боламыз. Бізге басқа школ салсынар деп. Манесі, шо ару школымыз болса, тұратан еріміз ару. Адамдар не қатарды лақ деп, мұраз қос лақ деп. Адеп, қайым турасын шайтсаң, ауыл кішкей бір-бірімізді танимыз, бір әйелдей болып тұрамыз. Ауылда мешітіміз жоқ аша, алдында жоқ еді мешіт. Міне соңғы замандарда міне неткеміз, ер алғамыз, мешітті қарадық, қайырге аня қасалақ, не қасалақ дедік. Соңында ойландық, ауылдың шетіне салақ деп. Сөйле яс-яслар намаз қыладылар. Қайтып айтайым, ауылдың ішінде мешіт болса, жолға қай машинын салып, нетіп, басқаларға жолды яп бастай, ауылдың шыққан жеріне салақ боламыз.
чтоб кова дем келген заматына да биреуге де кайым зарар тимей, кайым намазын кылгандай, байрамды неде аткаргандай ер сайлагабыз, энтетип басылайык узум эшти. Хайрбек, мен сен айтып оздың ауылга элбетте көп мектеп болса, кайым бала болса, күтүрөстө сүйлө жашап алдыга барады, жол бир азары болса түсөт аны жол дендей. А сен өзүңнүн келекте жашооңду мына ауылма байланыштырасың менин моюмча. Сотумо өзүң сенин муратларың мына ауылда жашаган келем өзүң. Мен мына ауылда тууганмын, кайдам армияда болгонмун, Карачаевде окуганмын, Москвада кулгу эткенмин. Көп адамдар менен сөрүнө расасын сөйлөйсүн, ордуна муратларын эстесин. Мен Москвада айланган заматында кадый бай адамдар рассаңда салбай да мурат этеди бир тынык жерде суягарда кайым отурмага, чаймага. Биз просто аңламайбыз, уже кайтып көрмөйбүз. А туурасынча айтсаң, бек ару жерде турабыз өзүбүз. Сен өзүң жашооңду алуун байланыштырган келем. Мен ауылман ашы байланыштыраман, не десең, бар адамдар башка жерде ару деп бармаш алысадылар. Ну, о жерде де біреулер түзеден соны ару етіп. Бізде өзіміздің тұрған жұртымызды ару етсек, бізде де ару болақ, ярасық болақ, зат түссек, со болақ бізде. Қызыл Тоғай ауылына түскенлей көзге әлемет суретлер ілінеділер. Төсірінде елқы мал бағылады. Төмінде отар қойлар отлайдылар. Бұй ерде ауылға берекет тоғай деп не зат үшін айтқанларды аңламлы. Мұхаммед Байрамуков ауылдастар оны Муса деп таныдылар. Малшылық пан ертеден кәрлейді. Бұ маллар неше бір әйелдің туары. Ауыл адеміне өз күшіне сеніп әрекет шеппе керек дейді ол. Заманлар ауыр. Мал асырауды елдан елға қиын бола береді. Ем бұл затта неше бір себеплері де бар, дейді ол. Муса, міне біз бұн Қызылтоғай ауылынақтан беру соқпа деп келгеміз. Қызылтоғай ауылы өмір-өмірі белгілі, міне кең майданлары, маңге айдақ ерлері мен малшылық, қойшылық дендей. Сізді мал қарайсыз. Міне бұн малшылық қайда елді дауылды? Ауыр қарамаға, ауыр қарама, ем сатып аласың. Құтыр яқтан да арендаторларын ерлерін ағанлар ерлер үлестірілген. Сон үшін қиын болса да қараймыз. Кішке ауылда яшағандай зат жоқ басқа, құлық жоқ. Сол малмен яшаймыз. Өзіңіз сүйетін болдыңыз ба? Малды сүйемін мен. Честно говоря, сүйемін. Ұлдарымды сүйедім малларды. Сол балалар үшін өзім қараймын мен. Қайда міне дәрілер дейділер сөйлеп, шенден қысқа әзірліктер қайда екен? Сіз отарман қайда сұраулар туадылар да? Міне малшылық банкарлайтын адамдарда. Шалатан адам тапқан жерін шалады. Қысқа әзірлейді деп шен. Дәрі сатып аласың, любой жерде сөйле, магазине көп, вет дүкендер көп сөйле. Любой дәрді мал ауырып десең, айтады саған сразу. Барып аласың. Укол, зорды дейміз. Муса, міне теңдестіріп қарағанда, міне Тоғай ауылында, Ноғай ауылларының ішінен қарағанда, әрдайымда малшылықпен қарлайтын әйелдер, көп қарлайтын әйелдер. Ерлер де бар, ауыл да біраз ерек тұрады, адамдар да сүйеділер дегендей. Теңдестіріп қарағанда, әлғайдай болған сол малшылықпен төменлей қарама сүйгендерге де көтерілем. Малдың саны, міне туарға шығатын сандар өседілер ме? Жоқ, туарға шығатын сандарды кемеген. Міне мына кішкене ауылда айттымда 250-270 мал құры туарға баратан еді. 50-60 мал бос үйретен еді байда бұзаулар, кішкейлер, сөйлі ең озатлар, туарға баратан аз мал. Адамдар уже мараз келді бір елларда, о маразлар иықты малларды, клеш иығады малларды. Клештен де нетпесең, заманыман оқол өтпесең иығылады мал. Қиын малды қарама сөріне, кемейді мал. Алдыңдан есе кемейді мал. Алдын сапқозлар бар еді, нер бар еді, мал көлемет серіне. Сөйлі жоқ уже құры адамдарда да уже аз сылайдылар, көп сыламайдылар. Мал көп сыламайдылар сөйлі. А міне алдын есімде мен міне фермалар нелер көлемеді қайдам сыр сауатан, қысқа аяқтыларда келетін қарайтандар да бар еді. Сөйлі 30 мал қарақ адамға өзінің фермасы болмай керек, яғни сіз байыр үйіңізді қаралдыңыз асылайсыз ба? Мен үйді сылаймын қаралды. Болмаған керек деп айтадылар. Ну, пока үйде сайман. Міне ұлым нем келіп нетсе, ода малларына келсе, уже 30-дан келмейді менің малларым. Сон үшін соныңқылар ма нермен үйде сайман өзімді.
Çüz yengil sizge karama? Aşı son yengil karama baka. Nu, karlige yok ba men ferma etip, netip, yer alıp, ferma eteyim, neteyim dep. Aru de voru, ne desen yaydakta türek malın. Akelip kapıyasın. Mandan yuva aydama gerek, avul aydama, avuldan ne aydaysın. Ana bir yerde, yok yerde, paz bir şey yok yerde alsan, yiberi kapıyasın akelikti. Siz bayra dem sözünüz karaysız. Fermerlik hazaysa tüzgü yoksuz. Evet. Kene de mine sizge karaldılar da slagandı hükümet yaktan, kral yaktan. Kadi de bir yardım, ganege, kaydam, subsidiyalar ganege bermeyse bir zatkada. Bir zatkada vermeyim. Özünüzün küşünüz yalan. Özüm küşümün karayım. Ay yıldan yılga mine pişeyendi ne de hazırlamege ösüm. Satıp alamız. Bahası da ösüdü. Malga usturaman, akşağa satıp alaman. Amına nesini kayda taraltasızdı? Sütün, kaymağın deniz atlardı. Kayda bazarga. Qalada sıraymız. Uaq mal qoyşılıq pan hareketleu de Nogaydın asıl hareketi. Aul yerinde turgan ademler bu hareketten ayrılmaydılar. Munda qaladan erek, erte, burungu zamandagınday bolup, ademler qoy qarap, onun etin, yünün taraltıp yaşaydılar. Soñ yıllarda Qızıltoğay aulında balıqşılıq örünüp baslagan. Ауыл яслары байыр көллер қазып, онда балық еберіп қаршегеділер. Мұнда өлді сувалықлар сламаға сүйгенер көлемеділер. Ауылдың есіл яшаушыларының айтуларына көре, суда балықта көп болған. Сөйле балық азайған, ауылдың неше бір яшаушылары өз алдына көллер қазып, балықтың түрлілерін еберіп, асырап, балықшылық панда кәрлеп басылағанлар. Сосы көлдерге оқында олдың балықшылар да келе тұрадылар. Айтпақ Ахмет Кумуков ертеден бұ әрекетпен қызықсынады. Хайырбек Емзеев ауылдың егіт ясыларының бірісі өзінің келектегі яшауын ауылман байланыстырады. Соңы йылларда көлдің төгерегін ярастырып, мұнда балық еберіп балықшылықпен қызықсынып басылаған. Тойған ерде үй түрер, туған ерде Er yürür degen Nogay aytuğuna ızlap, hareket şegip, kelim körgüsü gegen ademge orau yok. Sügün ispin tuğan yerde de karlemege bolak dep sanaydı yasadem. Qızıltoğayşılardın öktemi ol ağaşlıq. Aldın ağaşka aul ademleri yiye baratan bolğanlar. Nege desen, üylerde ağaş yakkanlar. Oğa otun hazırlemege dep ağaşka yol alğanlar. Sülügü zamanda ağaşlıqka kovüsün şelde пайдалы емісілер саулыққа пайдалы өлінлерді еймаға, яде қазғырға, я басқа алатқа сап йонмаға деп барадылар. Yıllarımın yarı
Yurtumuzdan alemet yerlerinin birisinde Kızıltoğay ağında sonday da bereketli kılık süyür ademler yaşaylar. Bu yurtka tek oğaylıqtı em bulutsuz kokta sağınğımız keledi. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылық тап қалыңыз.